Саламатсыздар ма? Мен Манас Қайыртайұлы, азаттық журналисімін. Бүгінгі шығарылымда Қазақстанның экс-президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен оның әулетінің Астанадағы жасанды аралдың ішіне және айналасына салған зәулім сарайларын көрсетеміз. Және Алматы облысында әйгілі Үшқоңыр жайлауын экс-президенттің бауырлары мен келіні қалай меншіктеп отырғанын баяндаймыз. Зерттеуді соңына дейін көріңіз. Наша столица должна носить имя нашего президента и называться Нұрсұлтан. Астананың символына айналған әдемі ғимараттар мен қатар Есілдің бойында аса қымбат коттедждер бой көтерді. Олардың бірегейі және ерекше қорғаудағысы Назарбаевтар әулетінің жасанды жасыл аралдың ішіне және айналасына салынған үйлері сарайлары. ...2004 жылы Ақорданың құрылысы аяқталған соң, Телман ықшамауданында Есілдің арнасы екіге бөлініп, жасанды арал пайда болды. Оған жасыл арал деген ресми атау берілген. Арал мен Ақорданың Назарбаев кеңсесінің арасын тікелей жалғайтын арнайы жол да бар. Куәгерлердің айтуынша, бұл маңай әуелден қатты күзетіледі. Қазір де солай. Міне, бізді көріп бірден полиция көлігі келе жатыр. Саламатсыздар ма? Журналистпін. Мына дәл мына жерде тыйым жоқ қой. Арал 47. Камера көрсетіңіз. Полиция құжатымызды тексерді. Телман тұрғын үй алабы маңындағы аралдың күзетілетін нысан екенін айтты. Заң бойынша Назарбаев тұратын үйді мемлекеттік күзет қызметі қарауылдайды. Азаматтарға арналған үкімет корпорациясының дерегіне сәйкес, бұл аумақтағы зәулім коттедждердің көбі экс-президент әулетіне тиесілі. Аралдың аумағы кадастр базасына 5 учаскеге бөлініп енгізілген. Жиыны 118341 шаршы метр, яғни 12 гектарға жуықтайды. Бірнеше үй орналасқан. Ең ірі сарай және жер көлемі жағынан үлкені экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевқа 2007 жылы сыйға берілген. Аралда теннис корты, тікұшақ қонатын алаңқай, қосалқы нысандар бар. Назарбаев бұл жерде қанша уақыт тұрды? Қазір тұра ма? Ол жағы белгісіз. Өйткені экс-президенттің елде, шетелде басқа да сарайлары бар. И в настоящее время нахожусь на заслуженном отдыхе в столице Казахстана и никуда не уезжал. Бұл қаңтар оқиғасынан кейін көпшіліктің экс-президент қайда деп сұрау салуы көбейген тұстағы мәлімдемесі. Видео 18 қаңтарда шыққан. Содан 2 күн өткенде Назарбаев мына арал ішіндегі үлкен резиденциясын баласы Тауман Нұрсұлтанның атына жазып берген. Президенттің іс басқармасы осы аралдың құрылыс салынбаған, қоршалмаған бөлігінен 3 гектардан астам жерді бөліп алыпты. Бұл Нұрсұлтан қаласы жер қатынастары басқармасының геопорталының дерегі. Бөлінген жерді резиденция деп атап, іс басқармасын құрылыс салушы деп көрсеткен. Іс басқармасы ресми сауалға жасанды аралға қатысымыз жоқ, ондағы үйдің құрылысына бізден қаржы бөлінбеген деп қысқа жауап қайырды. Арал ішінде Назарбаевтың ұлының меншігіне өткен жерлерден өзге учаскелер інісі Болат Назарбаевтың отбасына қарайды. Ол да қаңтар оқиғасынан кейін атында тұрған ең ірі жерді ұл қызы Нұрбол Құндыз Назарбаевтардың меншігіне өткізіп берген. Когда я смотрю на город, я вижу голую степь на левом берегу. Ничего. Ничего нет. Жасыл арал жасалып жатқанда онымен іргелес учаскеге зәулім сарай салынып, айналасы жақсылап безендірілді. 7 жыл бұрынғы ресми құжаттарда бұл аумақ Қазақстан президентінің Астанадағы Нұра резиденциясы деп аталатын, яғни мемлекеттік еді. Ал қазір бұл да Назарбаевтың меншігінде. Зәулім сарай экс-президентке жылжымайтын мүлікті басқару жөніндегі дирекция компаниясы арқылы қарайды. Ал бұл компанияға елбасы қоры иелік етеді. Қордың құрылтайшысы Нұрсұлтан Назарбаев. Көлемі бұдан сәл кішірек екінші үйде елбасы қорына қарайды.
Оның іргесіндегі 3 гектар учаске мен сұр шатырлы мына үй Назарбаевтың екінші ұлы Бәйкен Нұрсұлтанұлының атында тұр. Мүлік 2017 жылы сыйға тарту шартымен берілген, айтылған 3 үйдің аумағы бірге қоршалған. Бәріне ортақ тікұшақ қонатын орын бар. Бұл маңайда 2010 жылдан бастап құрылыс көбейді. Сәулетті қаз қатар тізілген коттедждерден VIP қалашық пайда болды. Оның ішінде экс-президенттің немере інісі, қазір қамауда отырған Қайрат Сатыбалдыұлының сарайы ерекше көзге түседі. Аумағы да үлкен 31691 шаршы метр. Саламатсыздар ма? Біз сырттан келіп тұрек. Әсел Бақтиярқызы осында тұра ма? Ау. Әсел Бақтиярқызы Қайрат Сатыбалдыұлының әйелі. Алло, не болды ол кісі? Ол кісі үйде емес па? Жарайды, рахмет. Бұл жылжымайтын мүлік былтырдан бері Қайрат Сатыбалдының 18 жастағы Исмаил деген ұлының атында. Бұл сарайға қарама-қарсы тұрған үй Исмаилдың әжесі, яғни Қайрат Сатыбалдының анасы Светлана Назарбаеваныкі. Мына қоршауды көріп тұрсыздар, ол 30251 шаршы метр жерді мемлекеттен жалға алып отыр. Ал иелігіндегі бір қабатты үлкен үйді 2020 жылы салып бітірген. Осы шағын ғана тұйық көшеде 3 үй бар. Оның екеуі Қайрат Сатыбалдының ұлы мен анасының екенін айттық. Ал үшінші үй Нұрсұлтан Назарбаевтың кенже қызы Әлия Назарбаева мен күйеу баласы Димаш Досановтікі. 22324 шаршы метр аумақта 2 коттедж бар. Спутниктің түсірілген суретке қарағанда құрылысы 5 жыл бұрын аяқталған. Ассалам алейкум, саламатсыздар. Біз Әлия Нұрсұлтан қызы осында тұра ма, соны сұрайық деп келдік. Жоқ, ондай ақпарат бере алмаймыз. Айта алмаймыз. Камераны алып тастасаңыз. Айта алмайсыздар. Біз Аралдың екінші қапталына, Есілдің оң жағалауына өттік. Аумақ Алматы ауданына қарайды. Мұнда да ірі зәулім сарай бар. Бұрынғы саяжайлардың орнына үшіншісі салынып жатыр. Үш сарай 20 гектардай аумақ Назарбаевтың ортаншы күйеу баласы Тимур Құлыбаевқа қарайды. Ол бұл активке Кипрос компаниясы арқылы иелік етеді. Байқасаңыз, Аралдың айналасы түгел дерлік Назарбаевтар әулетінің меншігіне айналған. Ал олардың VIP көршілерінің қатарында, яғни Арал жақ жағалауда, ұзақ жыл бас прокурор болған Рашид Түсіпбеков, сотталып шыққан бұрынғы премьер-министр Серік Ахметов, президенттікке түсіп қуыршақ кандидат атанған Әбілғазы Құсайыновтардың коттедждері бар. Мүліктердің кейбірі олардың әйел баласының атына жазылған. Астана әкімдігі 2015 жылы Арал маңы мен Назарбаевтың өзге резиденциясын жалғайтын арнайы жолдың жобасын жасады. Жоба Нұра резиденциясынан Арай резиденциясына апаратын жол деп аталды, бірақ жүзеге аспады. Алайда құжат бізге екінші резиденцияның координатын көрсетіп тұр. Ол Назарбаевтардың иелігіндегі тағы бір резиденция – саяжай. Нұрсұлтан Қарағанды тас жолы бойындағы бұрын мемлекеттік болып, қазір жекеменшік көткен 149 гектар аумақ жер кадастрынан жасырылған. Аумақтағы екінші ғимарат базадан әлі өшірілмепті. Оның иесі Бәйкен Нұрсұлтанұлы. Резиденцияның іргесіндегі гольф клубты Назарбаевтың ортаншы күйеу баласы Құлыбаев Кипрос компаниясы арқылы меншіктеп отыр. Біздің азаматтар бай болуды үйрену керек. Еш адамға байлық та, мәнсап та, бақыт та келген жоқ. Дүниедегі барлық философтар менен кемеңгерлердің айтқан сөзі. Сонымен Нұрсұлтанда Нұрсұлтан Назарбаев пен оның жақын туыстарының кемінде резиденциясы беттес 10 шақты зәулім үйі 200 гектар жері бар. Тұңғыш президент туралы заңға сәйкес ол өкілетін тоқтатқанда меншігіне қызмет пәтері мен саяжай берілетіні жазылған. Дегенмен мемлекет иелігінде болған кейбір мүліктер ол датаға дейін экс-президент әулетінің меншігіне өтіп кеткен. Назарбаевтардың Алматы облысында Алатау бөктерінде Үшқоңыр жайлауын қалай меншіктеп алғанын да зерттедік. Әрі қарай көріңіз.
нұры сонған жері Айшқанарым ау кесеге жүрегім дей мән кесеме Әли Алатау паркі мен шекаралас Үшқоңыр жайлауы осы арадан 16 шақырымдай жер. Ал бұл Назарбаев туған ауыл Шамалған. Үшқоңыр жолы бір кездері Әлжан ана деп аталған осы көшеден басталады. Әлжан экс-президенттің анасының есімі. Ал мына жолдың екі қапталында Болат Назарбаевтың және Әнипа Назарбаеваның үйлері бар. Күзетші олар қаңтардан бері мұнда тұрмайды дейді. Біз оларға тоқталмайық, Үшқоңырға көтерілейік. Әдемі табиғат, көркем көрініс, тегіс жол, жайлаудағы резиденцияға тартылған газ құбыры, электр желісі. Игіліктің бәрі бар. Бірақ бұл жолмен тауға шыққандарды жайлауға жетпей шлагбаум тоқтатады. Аумақ жеке меншік. Қоңыр резиденциясы шамамен 5 километр жерде. Алыстан мұнартып көрініп тұр, күзет өткізбеді. Осы жерден ғана видео сұралдық, бірақ біз жақынырақ баруға тырысамыз. Шлагбаумнан өткізбегеннен кейін айналып келіп, атпен шығуға тура келді. Қазір Үшқоңыр жайлауына апаратын сайлардың бірімен өрлеп келеміз. Алда бірер сағат жол бар. Резиденцияның қасына жақынырақ бару мүмкін бе, емес пе, әзірге белгісіз. Біраз жүріп резиденцияға жеттік. Бір қабатты болса да зәулім көрінетін үйдің ауласына ақбоз үй тігіліпті. Дәл осындай көріністі Қайрат Сатыбалдының Алматыдағы үйінен де байқағанбыз. Мұнда тікұшақ қонатын бір емес екі алаңқай бар. Ал үйдің қапталындағы жазық жерді айнала жыра етіп қазып, ортасына әлдене егіпті. Сарайдан ертерек салынған мына ғимарат былтырға дейін Google картада медресе деп көрсетілген еді. Резиденцияның қарсы бетінде тағы бір нысан салынып жатыр. Әзірге ғимараттың темір қаңқасы тұр. Маңайды бақылауға камералар орнатылған. Ауладан ешкім көрінбеді, қақпалары жабық. Сарай мен өзге шағын үйлердің айналасы жеке дуалмен жабылып, тігіншақ алаңы, көлік тұрағы тағы бір қабат темір шармақпен қоршалған. Үйден 4 шақырымдай жерде аумағы 70 000 шаршы метрдей көл бар. Жағасында суға түсетін орын даярланған. Таудағы резиденцияның айналасын шолып шықтық. Біз байқаған нәрселер осылар. Енді осы аумақтың ішіндегі сарай орналасқан жер, оның айналасындағы қоршау, одан кейінгі қоршау және мына жердегі мыңдаған гектар жер Назарбаев әулетіне. Оның ішінде Қайрат Сатыбалды ұлына, оның әйелі Әсел Бақтиярқызына және Болат Назарбаевқа қалай тиесілі екенін баяндап берейік. Азаматтарға арналған үкімет корпорациясының дерегінше сарай орналасқан және оның сыртындағы қоршау тұрған екі учаскенің меншік иесі Қайрат сатып алды. Резиденция салынып біткен соң оның атына сыйға тарту шартымен өткен. Бұрын медресе болған ғимарат әйелі Әсел Бақтиярқызының атында. Енді салынып жатқан нысанның жері Step Agromit деген компанияныкі. Бұл серіктестік Prime Capital Re Қарасай, Prime Capital Holding компаниялары арқылы Болат Назарбаевқа қарайды. Болат Назарбаев Prime Capital Holding-тің еншілес Breeding Company, Қазагро Center компаниялары арқылы бұдан өзге осы аумақта өте үлкен жерлерді меншіктеп отыр. Аға бауырлардың иелігіндегі Үшқоңырдағы жердің жалпы көлемі кем дегенде 9147 гектар. Одан бөлек 1500 гектарға жуық жерді уақытша пайдалануға алған. Ресми құжатта ол жерлердің бірін тегін пайдалану құқығымен алғаны көрсетілген. Қайрат Сатыбалдының атында тұрған жылжымайтын мүліктерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі шектеу қойған. Шектеу Болат Назарбаевтың иелігіндегі мүліктерге де қойылған. Агенттік оған қарсы іс қозғалды ма, Сатыбалды ісіне қатысы бар ма деген ресми сауалға нақты жауап бермеді.
государство все делало для того, чтобы такие люди вообще появились у нас, их не было у нас, состоятельные люди. Біз бұл зерттеуді жасағанда Нұрсұлтан Назарбаевтың кеңсесіне, Болат Назарбаевтың қорына, Астанадағы мемлекеттік және өзгеде резиденцияларды, ондағы жерлерді, үш қоңыр жайлауын, қалай меншіктеп алғанын сұрап, жауап беруін өтіндік. Олардан хат келді, бірақ сұрағымызға нақты жауап жоқ. Азаттық тәуелсіз зерттеуді жалғастыра береді. Бізді көріп, оқып жүріңіздер, желідегі парақтарымызға жазылуды ұмытып кетпеңіздер.